Елдегі санитарлық жағдайға байланысты бірінші қыркүйекте оқу жылы қашықтан оқыту форматында басталады. Бүгін үкімет отырысында жаңа оқу жылына дайындық барысы талқыланды. Білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетовтің айтуы бойынша, шалғайдағы елді мекендердегі шағын жинақталған мектептерде оқу дәстүрлі түрде жүргізіледі. Ал бастауыш сынып оқушылары үшін ата-аналардың өтініші негізінде кезекші сыныптар ашылады. Толығырақ әріптесім Асылбек Тойбек тарқатады. Елдегі коронавирус індеті қаупының сейілмеуіне байланысты білім беру орындарында оқыту процесі қашықтықтан жүргізіледі. Алдын ала болжам бойынша интернет платформалар мен телеарналарды пайдалана отырып 2 миллион 600 мың оқушы қашықтықтан оқыту форматында, ал кезекші сыныптарда 530 мың бала штаттық түрде, ауылдарда 157 мыңнан астам оқушы білім алады деп күтілуде. Ал мектепке дейінгі ұйымдарда ата-аналардың келісімімен кезекші топтар ұйымдастырылады. Алайда ол топтардағы балалардың саны 15-тен аспауы тиіс. Сондай-ақ министр арнайы білім беру ұйымдарында оқыту қалай жүргізілетінін айтты. Арнайы білім беру ұйымдарының жұмысы біз үшін ерекше маңызға ие. Осы ерекше бүлдіршіндер қазіргі жағдайда үлкен назарды қажет ететіні сөзсіз. Сондықтан ата-аналардың таңдауы бойынша арнайы онлайн кеңес беру немесе мамандардың жеке қабылдаулары ұйымдастырылады. Денсаулығында күрделі проблемалары бар балаларды қабылдау алдын ала жазылу тәртібімен жеке жүргізіледі. Бұл жол сабақтар Әл-Фараби және ел арна теле арналары арқылы көрсетіледі. Қазір ақпарат және қоғамдық даму министрлігімен жергілікті әкімдіктермен бірлесіп осы теле арналардың қамтылу картасы әзірленіп жатыр. Белгілі болғаны 604 елді мекенде аталған каналдардың жоқтығы анықталған. Ал цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрінің міндетін атқарушы Бағдат Мусин еліміздегі интернет сапасын жақсарту үшін қосымша қаражат керек деп отыр. Нұрсұлтан, Алматы и Шымкент. Нұрсұлтан, Алматы және Шымкент қалаларында радио жиілік спектрлеріне талдау жасалды. Осының негізінде қосымша антенна діңгекті құрылыстар орнатылуы керек нақты локацияларды айқындадық. Бұл тұрғыда жер телімдері нақты көрсетіліп отыр. Осы мәселеге байланысты жер телімдерін бөлу мен электр энергиясын таратуда жәрдемдесу үшін әкімдерге тиісті тапсырма беруіңізді сұраймыз. Премьер-министр Асқар Мамин 25 тамызға дейін мұғалімдер мен оқушылар қашықтықтан оқытуға толық дайын болу керек деген тапсырма берді. Үкімет мұқтаж отбасыларының балаларына пайдалану үшін шамамен 500 мыңға жуық компьютер беруді жоспарлап отыр. Оқу жылының басталуына бір айдан аз уақыт қалды. Дайындықты бұдан да жандандыру керек. Үкімет аса мұқтаж отбасыларының балаларына пайдалану үшін шамамен 500 мың компьютерді беруді қамтамасыз етеді. Әкімдіктер компьютерлік техникамен қамтамасыз ету мәселесін жергілікті деңгейде қосымша пысықтасын. Оқулықтар 25 тамызға дейін берілсін. Оқулықтардың қағаз жүзіндегі нұсқаларын бәрінде міндетті түрде электрондық нұсқалары болуы тиіс. Оларды ашық қолжетімділікте орналастыру керек. Колледждер бойынша білім және ғылым министрі IT, гуманитарлық, әлеуметтік, педагогикалық мамандықтарды қашықтықтан оқытуда. Технологиялық, аграрлық, медицина және өнер бағыттары бойынша аралас оқуды ұсынып отыр. Шағын қалалар мен ауылдық жерлерде орналасқан 102-ге жуық 9 мыңнан астам студенті бар колледждер штаттық режимде жұмысын жалғастырады. Алайда бір топтағы бала саны 15-тен аспауы керек. Ал болашақ дәрігерлерді оқыту дәстүрлі түрде жүргізіледі. Асылбек Тойбек, Данияр Омар, Ботагөз Қайырбекова, Алматы телеарнасы, Нұрсұлтан.